Қайырлы күн, балалар. Қазақ тіл пәнінің 25-ші сабағын бастаймыз. Сабақ дауыссыз қ мен ғ деп аталады. Сіз осы сабақта қ, ғ әріптерінің емлесін сақтап жазуды жалғастыратын боласың. Алдымен 27-ші жаттығуды оқып, оның тақырыбына қарап мазмұнын болжап көрейік. Аурудан аяған күштірек дегенді қалай түсінесің? Неліктен аурудан аяған күштірек болып тұр? Осы сұраққа жауап табу үшін әңгімені оқып көрейік. Сейіт жол үстінде жүгіріп бара жатқанда бір арбалы соғып кетіп, аяғын сындырыпты. Ойбайлап жылап жатқан баланы көріп, шошынғаннан шешесі есінен танып қалыпты. Мұны көрген соң Сейіт жыламақ түгілі қабағында шытпай жатыпты. Сонда сынықшы кісі: «Қабағыңды шытпайсың, аяғың ауырмай ма?» деп сұрапты. Сейіт шешесі шығып кеткен соң сынықшыға сыбырлап айтты дейді: «Ауырмақ түгілі жаным көзіме көрініп тұр. Бірақ менің жаным қиналғанын көрсе, шешем де қиналып жүдемесін деп шыдап жатырмын» депті. Ыбырай аталарыңның осы керемет әңгімесін түсініп алыңдар. Сейіт жол үстінде бара жатқанда оны арбамен соғып кетті, аяғын сындырып алды. Ол ойбайлап жылап еді, шешесі есінен танып қалды. Сосын оны сынықшыға апарған кезде ол жыламай, дыбысын да шығармай, шыдап жатыпты. Сынықшы аяғын салып болған соң: «Аяғың ауырмай ма?» деп таң қалып сұраған кезде ол не деп жауап беріпті? Ол ауруынан гөрі өзінің шешесін көбірек аяп, шыдап жатыр. Сонда аурудан аяған күштірек деген осы екен. Сендер де аналарыңды аяп, абайлап, мұқият, ұқыпты болып жүрсеңдер, аналарың қиналмайды, солай ма? Ал енді не туралы екенін білдік қой. Осы әңгімеде негізгі ойды анықтап көрейікші. Ыбырай аталарың бізге не айтқысы келіп тұр? Ойларыңды, пікірлеріңді комментарийге жазып қалдырыңдар. Енді осы мәтіннің ішінде қ дыбысы, ғ дыбысына айналып тұрған сөздер бар. Сол сөздерді тауып көрейік. Қандай сөздерді таптыңдар? Мен қабақ, сынық деген сөздерді таптым. Мүмкін мен таппаған сөздер бар шығар. Қабақ деген сөзге ы жалғанған кезде қ ғ-ға айналып қабағы деп жазылып тұр. Сынық деген сөзге де ы дыбысы жалғанған кезде қ ғ-ға айналғанда сынығы деп жазылып тұр. Балалар, 28 жаттығуды жаттап алыңдар. Жаттап болған соң кітаптарыңды жауып қойып көшіріңдер. Кітапты жауып қойып, есімізде қалғанын есімізге түсіріп отырып жазамыз. Ата-анамның шырағымын, желкілдеген құрағымын, жерін сүйген, елін сүйген, отанымның ұланымын деп тұр. Енді қарамен жазылған сөздерге назар аударайық. Шырағымын, құрағымын деген сөздерде өзгеріске ұшыраған бір дыбыс бар. Ол қандай дыбыс? Ол шырақ, құрақ деген сөзінен шыққан шырағым, құрағым деген сөз екен. Дауысты дыбыс жалғанған кезде шырақ, құрақ деген сөздердің қ дыбыстары ғ дыбысына айналып кеткен екен. Сергіту сәтін жасап алыңдар. Сосын бір мақалды тауып көріңдер. Бос төргөздерге әріптерді сан ретімен орналастырсаң, бір мақал шығады. Шыққан мақалды дәптеріңе жазып, ол мақалдың мағынасын бір-бірлеріңе түсіндіріп көріңдер. Білім өмір азығы деген мақалды қалай түсінесің? Енді 30-шы жаттығуда біз әжемізге хат жазамыз. Мысалы, бүгін әжең туған күні болса, әжеңе ашық хат дайындағың келді, сен өз құттықтауыңды төмендегі қай сөздермен бастайтын едің?
Армысыз әже деп бастайсың ба? Жоқ, қымбатты әже деп бастайсың ба? Әлде менің сүйікті әжем деп бастайсың ба? Осы үшеуінің біреуін таңдап ал. Сосын құттықтаулардың өзіңе ұнағанын таңдап ал. Бірінші нұсқа: сізді туған күніңізбен құттықтаймын. Екінші нұсқа: мен сізді өміріңіздегі ерекше күн, туған күніңізбен құттықтаймын деп. Қайсысын таңдап аласың? Ал үшіншісінде өзіңе ұнаған тілекті таңдап ал. Бірінші: сізге денсаулық, ұзақ өмір тілеймін деген тілек. Екіншісі: сіздің ауырмағаныңызды қалаймын дейді. Ал үшіншісі: ешкім сіздің мазаңызды алмаса деймін деген тілек екен. Әр қайсысынан бір сөйлемді таңдап алсаң, енді жинақтап жазып көр. Мысалы, мен өзімнің әжеме туған күніне осындай сөздер таңдап алдым. Қымбатты әже деп бастадым. Сізді туған күніңізбен құттықтаймын. Сізге денсаулық, ұзақ өмір тілеймін деп жаздым. Ал сен қандай хат жаздың? Балалар, сендер осы сабақта қ, ғ әріптерінің емлесін білдіңдер. Мәтіннің негізгі ойын анықтадыңдар. Ал сендерге сабақ берген Гүлзина Жақсылық.